Шымкентте 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесіне орай ардақтайық, аялайық ананы атты ақ жаулықтыларға арналған сайыс өтті. Салт-дәстүрді дәріптейтін бәйгеге шаһардағы 5 ауданның жеңімпаздары қатысты. Доданың 4-ші кезеңі бойынша аналар қол өнер, ас дайындау сынды тапсырмаларды орындап шықты. Қазақ елі қашанда ақ жолықтан ана ардақтап, аруды аялаған, асыл жарды бағалап, қарындасқа қамқор болған. Осы дәстүрдің арқасында қаракөздер ежелден еркін өсіп, ерлермен бірге ел басқару ісіне араласқан. Қазіргі қоғамда да әйелдер тек отбасын береке бірлігінің ұйытқысы болып қана қоймай, мемлекетіміздің дамуына да белсене араласып келеді. Бүгінгі сайыста 60 жасқа жақындаған әжелер қауымы бақ сынайтын болады. Тұран ауданының намысын қорғайын деп келіп тұрмын. Алдымен аудандық жарыста бірінші орын алып, осы қалалық сайысқа шықтым. Енді бұл сайыстың мақсаты жастарға өнегелі сөздермен, қазақтың ұлттық дәстүрлерімен, халқымыздың дәстүрлі өнерін дәріптеу, жастарымызға үйрету. Сол мақсатта осы сайысқа шығып тұрмын. Жасым 54-те, жақсы дайындықпен келіп тұрмын, ала қаласа. Ең жоғарғы орында алам деген ниетім бар. Салтанатты кеш қала әкімінің бірінші орынбасары Қуаныш Асыловтың құттықтау сөзімен бастау алды. Ана өмірдің гүлі, тіршіліктің нұры, ізгіліктің жаршысы. Мейірімді сұлу жүздеріңізбен әрбір жүрекке жылу беріп, отбасының ұйытқысына бөлейтін, өскелең ұрпаққа өнегелі тәрбие беріп, тіршілікке нәр беретін ерекше күш иесі де сіздер. Қымбатты аналар, аяулы қарындастар. Бүгінгі күн асыл ананы, сүйікті жарды, қадірлі қарындасты мейірімге бөлейтін ерекше мереке. Әр отбасының береке бірлігін қалыптастырып, халқымыздың дәстүрі мен салтын, оның мәдениетінің тарихын, тілін қадірлеуді ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп келе жатқан сіздерге шынайы ризашылығымды білдіремін. 4 кезеңнен тұратын сайыстың алғашқы таныстыру бөлімінде қатысушылар отбасы туралы баяндап, бірі қара сөз, бірі көркем сөз арқылы жеткізсе, енді бірі әнге арқау етіп, бірі монологпен тебірене айтып берді. Ал екіншісі салт-дәстүрден сыр шертетін қолөнер бұйымдары мен ұмытылып бара жатқан дәстүрлер, отбасындағы құндылықтар жайында болды. 3-ші кезең есті ене өнегелі келін. Соңғы кезеңде үй тапсырмасы, яғни ас адамның арқауы бөлімінде ұлттың ұмыт бола бастаған тағамдардың дайындау тәсілін баяндап беруі қажет. Әр бөлімге 5-7 минут аралығында уақыт берілген. Шымкент қаласында 5 аудан болатын болса, 5 ауданда осындай тематикамен ардақтайық, аялайық деген, ананы деген темаманан жарыс өтті, байқау өтті. Мынау сахнадан көріп отқаныңыздар, 5 үйдің ішінде сол байқауға қатысқан 5-4 ару ішінде отырау. Абырақтан соның ішінде біреу ауданда жеңімпаз болған. Бүгінгі сол 5 аудан ішіндегі жеңімпаз болғандардың ішінен бүгінгі байқаудың мақсаты қалалық жүлдегерді анықтауымыз керек. Сол себепті осындай іс-шараны аудандарда ұйымдастырған болса да аудандық ардагерлер кеңесінің төрағалары, аудандық қыз-келіншектер қауымдастығының төрайымдары тер төгіп үлкен ұйымдастырды. Сол себепті бүгінгі қатысып отырған азаматтардың атынан, қалалық ардагерлер кеңесінің атынан сол кісілерге үлкен рахметімізді айтамыз. Мерекелік жиын соңы қала өнерпаздарын қатысуымен әсем әнге ұласты. Салтанат Рүстембек, Бек Асыл Ералы, Айға қоғамдық телеарнасы.